Жатарпай қандай суық. Тұн кеттім ғой. Ой, Айнур, не деген жаурағышсың, а? Бал қосылған ыстық шай ішіп ал. А? Ал бал қоспай-ақ жай ыстық шай ішуге болмай ма? Болмайды. Неге? Жалпы Айнур, балдан бөлек көмекші болатын бірнеше тағам түрлері бар. Қазір солармен таныс боламыз. Қайырлы күн, құрбылар. Қыс түсті дегеніміз жаураймыз деген сөз. Қанша қалын киінсеңіздер де жылынбайсыздар ма? Суықтан қорғайтын тағамдар туралы білесіздер ме? Ал тоңбас үшін қандай тағамдарды жеу керектігін дәл қазір білетін боламыз. Бүгін бағдарламада заманауи гейшаның сабақтары күйеуің үшін ең тартымды және қалаулы болудың жолдарын біліңіз. Көз қарасы әдемі болу керек. Ер жігітке сенімді болу керек. Сондай-ақ, ескі мойынорағыштың жаңа түрі. Супер сәнді көріну үшін мойынорағышты қалай байлау керек? Бұл сары түсте Гүлханның мына ақ көйлегіне сай болып тұрған. Мен тек өзім енді айна жоқ теледидардан көретін болдым. Ал дәл қазір қысты күні үнемі тоңып жүресіз бе? Тіпті жылы киінгеннің өзінде еш жылынбайсыз ба? Мұның бәрі сіздің дұрыс тамақтанбауыңыздың кесірі. Күніге 200 грамм сүт арақ ішу керек. Деп айтат деп ойлап қалмаңыздар. Олай болса дәл қазір диетолог Динара Асықбайқызы бізге қыста жаурамас үшін қандай тағамдарды жеуге болатынын жайлы айтып береді. Сонымен қатар бізде қонақта тамаша ойын-сауық орталығының актері Бауыржан Орда. Сондай-ақ әнші ару қызымыз Әлия Әбілхайыр. Айтыскер ақын әнші Төреғали Төрәлі. Және де әнші жігітіміз Болатбек Досыбаев көмектеседі. Сармастарма, қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Алан Динара ханым, біз неге осы жаурай береміз? Кейде жылы үйде отырмақ жаурап қаламыз. Бұл ненің себебі? Бұл жерде ең бірінші қыста жарамас үшін адам өзінің денсаулық көрсеткіштеріне байланысты жылу реттеу үрдісі қандай деңгейде екенін білуі тиіс. Ал ол үшін біз бір міндет түрде ең алдымен дұрыс тамақтануымыз керек. Ал олай болса біздің студиямызға келген жұлдызды топ қонақтардан сұрайық. Сіздер қалай ойлайсыздар, жарамас үшін тамақ ішкен сол сізге көмектесе ме? Жақсы бір сорпалы, етті, ауқат. Қалай ойлайсыз? Негізі, тон киіп жүрсең жаурамайсың. Иә, бәрекелді. Жылы киініп жүру керек қой. Күніге 200 грамм сүт арақ ішу керек деп айтады деп ойлап қалмаңыздар. Арақ қыздырады деген бекер. Ата бабаларымыз қымыз ішті, шұбат ішті, саумал ішу керек деген сияқты. Әлия ханым, енді жалпы тоқ жүрсең жаурамайсың дегенге мен де қосыламын. Бірақ не жеу керек дегенді мен мысалы онша аса мән бермеппін бұған дейін. Динара ханым, демек қыстың күні біздің денеміз көбірек энергия бөліп шығарады. Яғни біз көбірек тамақтану керекпіз. Ал қандай тағамдарды? Адам өзінің физиологиялық тұрғыда қанша энергия жоғалтса, сонша энергияны тағам арқылы міндетті түрде ағзасына алуы тиіс деп айтамыз. Бұл жерде енді тағамдық құндылығына тоқталатын болсақ, қыстың күні көбінесе калориясы жоғары, яғни ет тағамдары және олардан жасалған сорпалық тағамдар сынуға болады. Қазір біз осы жерде кішігірім ойын ойнаймыз. Сол ойын арқылы қандай тағамдарды күн суық кезде адамдар жесе жылынып жүреді екен. Сондықтан сол ойынның ережесімен таныс болыңыздар, Айнур. Біз сіздерге бірнеше сұрақ қоямыз. Сонымен қатар сұрақтың үш нұсқасын айтатын боламыз. Сұрақтың жауабын білген бірінші команда қол көтерсе, сол команда жауап береді. Әрбір дұрыс жауапқа бір ұпай, яғни бір жұлдызша берілетін болады. Ал егер екі топта дұрыс жауап бермеген жағдайда жұлдызшамыз сарапшының қоржынына беріледі. Сондай-ақ біздің алдымызда мынандай қораптар тұр. Міне, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Әр жауап дұрыс жауап берген сайын бұның беті ашылып, ішінде не бар екені анықталады. Біз әлі өзіміз де білмейміз. Сол ішіне, мәресіне жеткен кезде сол алатын сыйлығымыздың кілті табылады деп ойлаймын. Ал енді сіздер не деп атайсыздар? Біздер енді қыздар арасында жігіттер деген топ болып жатырмыз. Бәрекелді, жігіттер тобына қосылмай. Сонда тобымыздың аты сезім тобы болсын.
сезім тобы. Жігіттер мен сезім тобы. Сонымен бірінші сұрақ. Қандай тағам бізге көмектесіп зат алмасу мен жылу алмасуды жылдамдата алады? Жауап нұсқалары. Бірінші, миндаль, бұршақ тұқымдары, және теңіз қырық қабаттары. Бәйтеш, бұршақ тұқымдары ғой. Негізі дұрыс жауабы келіншегіңнің құйған қою шай ғой. Бірақ енді ол жоқ нұсқаның ішінде. Сондықтан да теңіздің астындағы қырық қабат деп алайық деп отырмыз. Олай болса, енді сарапшыдан естіп білейік. Динара ханым, сіз не дейсіз? Сезім тобын айтқан дұрыс. Теңіз қырық қабаты дұрыс жауабы. Бәрекелді. Ал Динара ханым, енді сіз айтыңыз, неліктен теңіз қырық қабаты? Теңіз өнімдері арқылы алынатын тағамдық заттектердің ішінде міндетті түрде көп қанықпаған май қышқылдары деген өнімдер бар. Яғни ол бізде қазіргі таңдағы ғалымдардың зерттеуі бойынша омега май қышқылдары деп аталады. Солар міндетті түрде осы теңіз өнімдерінде өте көп кездеседі. Бәрекелді, олай болса, бірінші жұлдызша сезім командасына тиесілі. Жұлдызыңыз құтты болсын. Біз, олай болса, Бауыржан, өзіңіз қорабыңызды ашыңыз. Не бар екен ішінде? Бірінші бетін, бірінші қақпағын. Аштым, сөйтсем ішінде тағы осындай бар екен. Олай болса, келесі жауапты дұрыс шешсеңіз, тағы бір қораптың бетін ашуға мүмкіндігіңіз бар. Ары қарай кеттік, дайынбыз ба? Дайынбыз. Мұқият тыңдаңыздар. Сонымен, келесі сұраққа өтейік. Суыққа деген сезімталдықтан құтылуға не көмектеседі? Сезімталдықтан құтылуға не көмектеседі? Түсінікті ғой. Ал жауап нұсқалары. Күнбағыс дәні, жаңғақ, кептірілген жемістер. Сезім тобы? Негізі, одан көмектесетін негізі махаббат. Бірақ та. Жаңғақ деп ойлаймыз. Жаңғақ деп ойлайсыз. Ал сіздер ше? Бізде жаңғақ деп ойлап тұрғанбыз жаңа. Айтамыз ғой деп тұрады. Жаңғақ деп айтайын деп тұрмедіңіздер сіздерде? Диетолог Динара ханымның жауабы. Суыққа деген сезімталдықтан құтылу үшін, яғни кептірілген жеміс қақтарды жеу керек. Бәрекелді. Екі топта дұрыс шешпеді. Жұлдызшамыз сарапшыда қалатын болды. Бәрекелді. Неге кептірілген жемістер осы суыққа көмек болады? Ең алдымен осы суыққа деген сезімталдықты реттейтін арнайы ағзамызда рецепторлар болады. Ол рецепторлар бізде тері жабындыларының астындағы май клетчаткасында көп кездеседі. Сонымен қатар жүрек қан тамыр жүйесіне байланысты, қан айналым жүйесінің өзін реттеу процесімен тікелей байланысты. Ал жаңағы айтып отырған жеміс қақтарымыз, олардың құрамында кездесетін дәрумендер, бізде және минералдар, ол жерде әсіресе атап айтатын болсақ, калий, магний сияқты минералдар өте жақсы кездеседі. Ал олар жүректің жиырылу қызметін жақсартады. Неғұрлым жүректің жиырғыш қызметі жақсы болатын болса, ол қан айдау процесін жақсы атқаратын болса, жүректің тонусы деп айтамыз. Онда міндетті түрде қан айналым жақсы жүргендіктен суыққа деген сезімталдықта жақсы байқалады. Бәрекелді, рахмет. Олай болса, келесі сұраққа да кезек келді. Мұқият тыңдаңыздар. Жылыну үшін тамаққа қандай дәмдеуіш қосу керек? Нұсқалары мынандай. Фенхел. Білетін шығарсыздар? Білесіздер деп ойлаймын. Білеміз ғой, күнде жеп жүрміз ғой. Зире. Кориандр. Күнде қосып жүрген дәмдеуіштер ғой. Өз басым жаңағы нені күнде қосам? Бізге жеңу керек қой енді. Зиро ма, қалай жа? Зире. Зире деп қояйықшы. Зире. Бәрекелді, сіздер жауаптарыңыз? Зире онда. Сіздер де зире, бұл кісілер де зире. Бәрекелді, онда біздің сарапшымыз не дейді екен? Бәрекелді. Сонымен екі топта бір-бір жұлдызшаны ұтып алды. Ал енді қораптарыңызды ашып қойсаңыздар болды. Сіз бері қарай шығарып қойыңызды. Еңбек қойым менкіде. Жалпы суықтан қорғанудың бір жолы ретінде қыс мезгілінде тағамдардың құрамына дәмдеуіштер қосып пісірген де абзал. Әсіресе сорпалы өнімдерге. Сондықтан да ол жалпы дәмдеуіштердің негізгі қызметі, олар асқазан ішек жолдарының шырышты қабаттарын тітіркендіріш әсері бар. Сондықтан да олар орталық жүйке жүйесіне бірден сигнал түсіреді. Яғни тәбетті ашатын қасиеттері бар. Рахмет. Қандай тағам ағзаның қосымша жылыту механизмін іске қосады? Бірінші, банан. Екінші, пісірілген жұмыртқа. Үшінші, жүгері үлпектері. Ал кім дайын? Я сезім тобы. Жүгеріні біз таңдадық. Жүгеріні. Жүгері үлпектері. Жүгері үлпектері. Бәрекелді, сіздер
екінші тұсқа біздікі. Жұмыртқа ма? Жұмыртқа. Сірген жұмыртқа. Неге олай ойладыңызды? Өйткені жұмыртқаны айтады, бір түйір жұмыртқа, бір килограмм ет деп айтады ғой. Иә. Сондай күш береді деп айтады. Иә. Құнарлы сондай. Динара ханым, иә, жігіттер тобы дұрыс айтады, дұрыс жауабы. Себебі жұмыртқаның құрамында жаңа жігіттер тобы да айтып кетті, нәруыздарға өте бай болып келеді. Сонымен қатар майқышқылдар да жақсы кездеседі. Жігіттер тобын тағы бір жұлдызшамен құттықтап қояйық. Енді қорабыңызды ашыңыз. Өз қолым. Бүгін сіз ашып көріңіз. Бүгін ашыңыз енді. Мен жаңа аштым. Көрейік. Ішінде ештеңе жоқ, тағы бір сондай етіс бар ғой. Сіздерді қуып жетіп қалды. Сұрақты мұқият тыңдаңыздар. Қандай тағам басқа тағамдармен бірдей көлемде желінген кезде барынша мол қуат көзі бола алады? Жауап нұсқалары танысып болыңыздар. Қатты ірімшік. Екінші сүт. Сүт ішпейсіз, мен сізді білемін. Үшінші айран. Қатты ірімшік. Міне, мына жақ жауап берді. Бірінші бол. Қатты ірімшікті таңдаймыз бізде. Себебі оның да құрамында бізге керекті дәрумендер бар деп ойлаймын. Екі топты дұрыс жауап берді. Бәрекелді. Бірақ біз бірінші айтып, бірінші ашамыз. Мынау қызық екен енді ішіндегі. Шығар. Мына қашың. Бұл одан да күшті. Ал Динара ханым, неге қатты ірімшік екенін айтып жіберсеңіз? Атап айтатын болса, құрамында кальций бар деп айтамыз. Және сонымен қатар, мына бізде жылу реттеуге қатысатын май алмасу процесі өте маңызды. Сол май алмасу процесінде дұрыс жүру үшін, артық салмаққа ұшырамас үшін липотроптық заттектер деп айтамыз. Яғни ол негізінен бауырдың қызметін жақсартатын негізгі заттар. Ал ол липотроптық заттектер осы ірімшіктің құрамында өте көп кездеседі. Ол өте маңызды ересек адамдарға да, әсіресе балаларға да. Иә, екі топта бір-бір жұлдызшаға ие болды. Тағы да құттықтап қойсақ. Айнұр, енді мұқият қарашы, қалай болды? Тең түскен сияқты. Тең түсті, иә. Олай болса, шешуші сәт сыйлық алатын уақытта келді. Енді сіздер мына соңғы қорапты ашып көріңіздер, ішінде не бар екен. Мен бізде білмейміз. Ал ашып көріңіз. Қандай сыйлық бар? Ал, ашыңыз, ашыңыз. Әлі ашсын. Ең соңғысы, қызық емес пе? Ішінде бірдеңке бар сияқты бірақ. Бар сияқты. Бар, қараңыздар. Ой, қайшы. Екі жүзді айттым ғой, екі саусаққа тағы. Екі саусаққа қайшы. Қайшы. Неліктен қайшы деп ойлайсыздар? Біз қырқамыз ғой. Білейді қырқамыз. Негені қырқамыз десең? Мен ойлаймын, қайшы деген бағдарлама бітті, еңі тайшы дегенді білдіреді. Олай болса, Айнұр, жүр, біз бар сыйлығымызды алып келейік. Бәрекелді. Шапалақ. Бізге осы сыйлықтарды ашу үшін керек болды. Той бастарды ашайын. Ал олай болса, ашып көріңіздер, ішінде не бар екен. Ішінде не бар екен? Бұның ішінде біздің тапқан жауаптарымыз бар екен. Жұмыртқа, ірімшік. Мысалға мен зерек, қара зерек, тамаққа қосатын өрік, және өрік кептірілген мейіз. Мейіздің түр-түрі және жаңғақ, теңіз қорқабаты. Сондықтан осы тағамдарды жеп, қыста жаурамауға тырысыңыздар. Енді осы жерде кішкене қосқым келеді. Біз өзіміздің ұлттық салт-дәстүрімізді ұмытпауымыз керек. Яғни міндетті түрде қыс мезгілінде қазы, қарта, жал, жая дейміз, жылқы етінен тағайындалған тағамдар, сорпалық өнімдер болсын. Міндетті түрде өздеріңіздің рациондарыңызда болғанын тілеймін. Және оның денсаулыққа пайдасы, емдік қасиеті өте мол. Алтын уақыттарыңызды қиып келгендеріңіз үшін сіздерге үлкен алғыс білдіремін. Көп рахмет сіздерге. Сәлден соң заманауи гейшаның сабақтары. Күйеуің үшін ең тартымды және қалаулы болудың жолдарын біліңіз. Жапон тілінен аударғанда гейша ол өнер адамы деп аталады. Сондай ақ ескі мойынорағыштың жаңа түрі. Супер сәнді көріну үшін мойынорағышты қалай байлау керек? Сары түсте Гүлханның мына ақ көйлегіне сай болып тұрған. Мен тек өзімде енді айна жоқ, теледидардан көретін болдым. Ал дәл қазір кәдімгі көйлектің ілгегінен тіпті Голливуд жұлдыздары тағатын сәнді аксессуар жасауға да болады. Гүлназға қыздар арасында бағдарламасынан кішкентай болса да сыйлық қабыл алыңыз.
не мынау? Қандай әдемі? Қанша алдың? Бұл қолымдағы әдемі білезік. Иә, қанша тұрады? Бұған мен бір тиын да жұмсаған жоқпын. Бұны маған Назым ханым жасап берді. Бұл кәдімгі сыдырмада жасалатын әшекей бұйым. Мүмкін емес. Кәдімгі сыдырма дегеніміз қыздар мол не дейміз, замок дейміз ғой. Содан жасалған білезік. Иә. Бұны ғана емес, бұдан басқа түрлі әшекей бұйымдарын да жасауға болады деді Назым. Олай болса үйренейік Назымнан. Қазір Назым Қалиева дәл осы студияда осындай әдемі білезіктерді қалай жасауға болатынын үйретеді. Ал оған көмектесетін күнтізбе бағдарламасының жүргізушісі Гүлназ Жоланова. Гүлназ, қалай ойлайсыз, осындай нәрсені қарапайым сыдырмадан жасау мүмкін бе? Жалпы мүмкін деп ойлайым, бірақ қиындау сияқты. Ол үйренген адамдарға ол өте 20-30 минуттың ішінде жасауға болады. Назым, енді осыны жасап үйретіңіз біздерге. Біз деген қазір алқа жасаймыз. Және ол алқа түрінде ғана емес, басқа да тағуға болады, және білезік ретінде де тағуға болады. Енді біз, мен өзім таңдадым, осындай қызыл алқа. Қызыл алқа. Иә. Қызыл осындай сыдырмам қаған үйде. Міне, оған бізге керекті осындай сыдырма. Сыдырман жартысы. Иә. Содан кейін тігін фурнитурасында сатылатын осындай фетр деген мата. Фетр деген мата, иә. Және бізге керекті осындай ленточкалар, тастар, және желім қажет. Ал Назым, енді неден бастаймыз? Біз енді осы жаңағы айтылып кеткен фетрімізді алып, осылардан 0,7-1 сантиметр қылып сызықшалар кесеміз бұлай. Мен сізге көмектесіп, арғарай кесе берейін. Гүлназ, мен сізден сұрағым келіп тұр. Енді сіз біздің әріптесіз ғой. Қалай енді жұмыс барысы, қалай жүріп жатыр, қиын емес пе? Жұмыс барысы жақсы өтіп жатыр. Шынымды айтсам, бұл менің бірінші тәжірибем. Жалпы күнтізбе бағдарламасы туралы айтып кетсем, бұл бағдарлама өте танымдық бағдарлама болып саналады. Яғни күнтізбені қарайтын көрермен күніне бүкіл әлемдегі ең қызықты жеті жаңалықты біліп отырады. Енді біз деген осындай сызықшалар кесіп алған соң, біз осы сызықшаны ораймыз. Ораған кезде басынан бастап, өзіңіз білетіндей, міне, еш қиындығы жоқ. Қажет емес пе сізге? Сізде көріңіз жасап. Ал Назым, фетрден басқа қандай матаны қолдануға болады бұған? Фетрден басқа бұл негізі мата осындай қалын және пішінін сақтап қалатын матада қолданса болады. Сукно дегендей. Енді бірақ жасаған кезде, біз мына жерде түрлі-түрлі пішінде қылып жасаймыз. Ол бәрі үлкені болады, кішкентай шеңбер болады. Міне, енді сыдырмамызды аламыз. Міне, бас жағынан баста былай ораймыз. Айналдырып. Айналдырып, жаңағы шеңберді орағандай. Және ол ыңғайлы болу үшін өсіп желім жағамыз. Жағып отыру керек желім. Желім жағып қана, иә, басын өсіп бастасаңыз. Сыдырмамызды аламыз да, кішкентайынан бастаймыз. Кішкентай шеңберлер шетінде тұрады, ортасына келгенде кішкене қалдыда табыз. Міне, енді осы шеңберімізді желім жағып, жылжып кетпес үшін, иә, осы жерге міне желімдейміз. Желімдеп осы сыдырманы шеңберге ораймыз былай. Гүлназ ханым, сіздердің бағдарламаларыңызда осындай қонақтар келе ме? Жалпы, иә, бағдарламамыз қонақтар келеді, бірақ біздің бағдарламамызда қонақтар тек қана өнерін көрсетіп, бейне баянымен шектеліп қалады. Назым, сіздің жағдайыңыз не болды, не істеп жатырсыз? Айта тұрсаңыз. Бітейін деп қалдық. Енді біз өстіп, әр пішінді қылып, міне, мына домалағымызды қойып, қазір мен деген наны тігіп тастайым. Сөйтіп деген алқамыз бітеді қазір. Негізі бітті. Негізі біткен соң, енді біз жан жақ шетіне жаңағы өзіміздің байлайтын осындай лента қолдануымыз керек біз, иә. Иә, Гүлназ, сен қаншаға бағалар едің осындай әшекей бұйымды? Егер де мен оны сатып алатын болсам, 5000-5000-нан түспейтін едім. Енді біз деген жан жақ шетіне мынау желіммен де жапсырсақ болады. Ұстататын жерімізді тіксекте болады. Енді біздің бұйымымыз дайын болды. Қалаған жағдайда біз осы бұйымды өсті бақты таға береміз. Бірақ та біз қазір бұны таспен әдебілесек қайтеді. Бәрі келді.
Енді біз міне тастар алдық, қызыл түстес. Әр түрлі пішінді. Басқа түстесте жарай беретін сияқты. Жарайды, жарайды, иә. Сары. Енді қараңыз, үлкен осындай домалақтарына біз деген желінді алып, иә. Yeah. Өте оңай. Менің ойымды дәл таптыңыз ғой. Ерінбесеңіздер, тіксеңіздер де болады. Иә. Мен де ойлап тұрғам, шіркін, ана жерге бір тастарды қойып қойса, одан сайын әдемі болатын еді. Дайын болды ма? Енді дайын болды міне. Енді біз оны Гүлназға тартып көрейік. О, бәрекелді. Тамаша, шын мәнінде. Қара мен қызыл жақсы кетті. Жақсы араласты, иә, керемет. Шын мәнінде тамаша, иә, қыздар. Олай болса, бүгін Гүлназға қыздар арасында бағдарламасынан кішкентай болса да сыйлық қабыл алыңыз. Үлкен рахмет. Назымның қолынан шықты. Шебердің қолынан. Ал Гүлназ, қалай сыйлығымыз сізге ұнады ма? Көңілімнен шығып тұр. Назым, қолыңыз дерт көрмесін. Рахмет. Сізге шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет. Шынымен де осындай бұйым жасауға бар жоғы жарты ақ сағатың және 500 теңгеңіз кетеді екен. Олай болса, бүгін студиямызға келгендеріңізге сіздерге алғыс білдіреміз. Рахмет сіздерге. Сәлден соң, уақыт өткен сайын жұбайлардың жұбы жазылмау үшін не істеу керек? Гейшаның кеңестеріне құлақ тұрыңыз. Көз қарасы әдемі болу керек. Ер жігітке сенімді болу керек. Ал дәл қазір ескі мойынорағыштың жаңа түрі. Супер сәнді көріну үшін мойынорағышты қалай байлау керек? Бұл сары түсте Гүлханымына ақ көйлегіне сай болып тұрған. Мен тек өзімде енді айна жоқ, теледидардан көретін болдым. Күрең күздің көңілсіз күндерінде сұрғылт түсті киімдерді көп киеміз. Мұндай күндері жарқын түсті мойынорамалдарды тағып, күндерімізді нұрландырып, көңілді көтеруге болады. Бірақ мойынорамалдарды қалай сәнді етіп байлау керек? Мойынорамалдарды дұрыс байлап, артықшылығымызды әдемі етіп көрсетуге бізге дизайнер Дәмелі Жұмабек көмектеседі. Сондай-ақ студиямызда қонақта әнші Гүлхан Сергебаева. Саламатсыздар ма, қыздар, қош келдіңіздер. Мен Гүлханнан сұрағым келіп тұр. Жалпы сіз осындай мойын орамалдарды жақсы көресіз бе, көп жиі тағасыз ба деген сияқты? Мойын орамалдарын өте жақсы көремін. Жаздың күннің өзінде міндетті түрде менің сөмкемде орамал жүреді. Мойын орамалдарды дұрыс байлауды үйренеміз бе, Дәмелі? Иә, қазір осы көрермендердің арасынан бір екі қызға өзімнің мойын орамал әдістерін көрсеткім келіп тұр. Олай болса, ордаға шыққысы келетін қыздар болса, шығыңыздар. Келіңіздер, қыздар. Енді мен осы жерде ең бірінші үлгісін көрсеткім келіп тұр. Ол әрине өзіміздің орта жастағы қыз келіншектерге арналған. Былай екіге жабамыз, екі иығын бірдей етіп. Одан кейін енді мен осы жолы өзіме ыңғайлы етіп алып келдім. Ну, мынаны ғана емес, әрине басқа да үлгілерді нетуге болады. Сырға болсын, сақина болсын, кез келген үйде керек емес заттарды қолдануға болады. Мысалы, мынаны жартысын алып, мына жерден. Мына дөңгелектің ішінен кіргіземіз. Өткіземіз, иә. Өткіземіз. Одан кейін мына жағынан да. Тура сондай көлемде алып, тура осы дөңгелектің екінші жағына өткіземіз. Гүлге де ұқсас болады. Ой, қандай әдемі. Әне көрсетсеңіз. Тамаша. Келесі тағы қандай? Мынау енді кәдімгі жұмсақ мата үйде, кез келген үйде сандықта болады мысалы. Бүйтіп, кез келген өзінің ана қазір жастар әртүрлі ерекше өзгеше. Иә, бұл джинсы киіп, үстіне жаңағы джинсы киіп, майка кисе, майка киіп, өстіп қызық болып шыға береді. Бұл матаның аты трикотаж деп аталады. Бұл матаға ешқандай обработка дейміз, шет жағына керек емес. Кәдімгі кез келген қыз бала өзі жіңішке қылып, өзінің керегінше кесіп алады да былай матаны түйіншек деп шығады. Моншақ сияқты тақса да болады. Мына жерге бір аксессуар тағып жіберіп, енді қыстық түрін көрсетсек, тұрған бір қызымызға шақырып. Сізге рахмет. Бекзатқа көп рахмет. Енді мен өзім тарапынан бір үлгі көрсетейін. Мүмкін бұны көрермендер білетін де шығар енді. Мынау кәдімгі төрт бұрышты орамал. Кәдімгі осындай орамалды теріс аударамыз да, тура өзінің ортасын табамыз, точкасын. Сол жерден түйін жасаймыз. Ортасынан. Иә, ортасын. Міне осылай түйін жасадық. Барынша қаттылап түйіп, сосын осыны былайынан теріс аударамыз. Былай тағылады. Ой, тамаша. Керемет.
қыздар, шынымәнді керемет. Гүлханның өзі бір білетін әдістері болса, бізге бір көрсетсе. Бұл сонда өте үлкен көлемді орамал, жаңа айтып кеттім, дәулетін сыйлығы. Жұқа болып көрінгенмен, қабаттағанда өте жылы болады. Сәндік көлектің сыртынан. Бұлай ғана әрі жылы, әрі еңіздің барлығын жауып тұрады. Мені кенді өте қарапайым. Түрінші болғаннан кейін әртүрлі маталар үйде көйлектерден қала береді. Бұл да жаңағы трикотаж матаның бір түрі. Лаки деп аталады, жылтыр мата. Бұл ұзын болсын, қысқа болсын, екі бүктеп бірдей етіп кесіп қайшымен. Одан кейін мына етек жақтарын кәдімгі жаңағы сияқты түйіп. Мына жағынан бір дүнгенбен байлап. Бұл сары түсте Гүлханның ғана ақ көйлегіне сай болып тұрған. Мен тек өзімде енді айна жоқ теледидардан көретін болдым. Рахмет, бәрекелді. Енді бұл кісілер көбінесе аксессуарды көп қолданады ғой әр көйлектерде. Жаңа бір түсті ақ көйлек болсын, бір түсті қара көйлек болсын. Енді мен бүгінгі жасап келген әдісім өте осы көйлекке бір жарасымды болады. Бір әдемі болып тұр, сол тез арада көрсетсеңіз. Бүйтіп, астындағы гүл қылып, мойнына болсын, немесе бүйтіп, мына жерден бір тізбе көрсетіп. Негізі осы көйлекке өте әдемі жарасып тұр. Қандай күшті. Олай болса, қыздарымызға үлкен рахмет айтамыз. Рахмет. Сіздерге рахмет. Шын мәнінде сіздердің бүгін берген кеңестеріңіз ерекше, сондықтан рахмет сіздерге. Сіздерге де рахмет. Ал дәл қазір, уақыт өткен сайын жұбайлардың жұбы жазылмау үшін не істеу керек? Гейшаның кеңестеріне құлақ түріңіз. Көз қарасы әдемі болу керек. Ер жігітке сенімді болу керек. Бір-біріне ғашық екі адамның қарым-қатынасы романтикадан басталады. Бірақ уақыт өте келе бір-бірін жалықтырады. Қарым-қатынаста сезім мен ынтызарлықты күшейтудің амалдары бар ма? Тартымды және әдемі әйел атану үшін не істеу керек? Осы орайда жапондық гейшалардан нені үйренуге болады? Бұл туралы бізге Үмітжан Сасанова айтып береді. Сондай-ақ студиямыздың арнайы қонағы әнші актер Бауыржан Нұрымбетов. Саламатсыздар ма? Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Рахмет. Ал енді алғашқы сұрақты Бауыржанға қойғым келіп тұр. Жалпы сен гейша деген не, кім білесіз бе? Әрине, гейша дегенде жапон тілі есімізге түседі. Енді айтпайсын, неге балайтынбыз? Жаман қыздардың сондағы. Иә, қатарына. Бірақ кейін келе мен ойлаймын, гейша деген ол өте біріншіден ақылды болу керек. Ең бастысы ол инабаты мәдениетті ол көрек екен. Ал енді Үмітжан, Бауыржан жаңа дұрыс айтты ма? Негізі гейша деген кімдер? Ол қандай адам? Жапон тілінен аударғанда гейша ол өнер адамы деп аталады. Негізі гейша өте ақылды, нәзік, жанды адам. Онда болу үшін сен гейша болу міндет емес қой ол? Ол әр ұлттың өзінің тән қасиет бар деп ойлаймын. Мысалы қыз деген ол әрине бірінші жігіттің баурап алу үшін өзінің сыпайлығымен бірден а деп сай құймайсың ғой, әдемі болып солай ойлаймын. Иә, жалпы қыз келіншектерге жаңағы гейшалардың қыр сырын білген қаншалықты дұрыс? Қыздардың сыпайы болу керек алдымен, инабатты болу керек, нәзік, ер жігітті баурап алатындай сөздерді айту керек. Сосын көз қарасы әдемі болу керек. Ер жігітке сенімді болу керек. Сөзіңіздің төңірегіне қарап отырсам, жігіттерді баулап алатын, жігіттерді. Одан да басқа қырлары жоқ па гейшаның? Мысалы жаңа сіз бір сөзіңізде шай құю церемониясы дедіңіз. Жапон елінде өте әдемі шай құю церемониясы бар. Қазір біздің әп-әдемі гейша қыздарымыз оны көрсетеді. Онда бірнеше минут бір тыныштық сақтау керек, шай құю дәстүрін көрсетейік. Ал Айнұр мен Шынар апай көрсетуге татамиға барып отырыңыз. Заманауи гейшаның сабақтары, шай құю дәстүрі. Сабырлық пен төзімділік тұнып тұрған жапон халқының шай беру салты да өзгеше. Әзіресе бал татыған гейшаның қолынан шай ішу мүлдем өзге дүние.
оның бағасын айтпаған күннің өзінде келген қонаққа ұсынылатын шай мен тәттіні беру ыждағаттылық пен асқан ұқыптылықты талап етеді. Қонақтың әрқайсына жеке көңіл бөлініп, ыдысын жеке жуып тазалап, өзінің арнайы қоспалары бар шай ұсынады. Осы аралықта екінші қонақ тәттіні тіске басады. Қонақтардың әрқайсысы шайды баппен әр жұтымын рахаттана ішуі керек. Осы уақыт аралығында шыбынның да ызыңы естілмеуі тиіс. Бұл жағы қатаң сақталады. Бізге берген уақытына орай бұл дәстүрді қысқаша қайыруымызға тура келеді. Десек те, сан ғасырлық Жапон мәдениетінің бір тармағы болып табылатын гейшалардың жүріс-тұрысы әрекетінен де көп жайтты пайымдауға болады. Үмітжан, бұл шай дәстүрінің сыры неде? Шай құю церемониясы өте ұзақ. Сондықтан шай құйы кезінде осы құятын кісі, гейша, екінші адамға өз энергиясын береді, өз махаббатын береді. Сондықтан осындай церемониялар қыздарға төзімді болуға, шыдамды болуға үйретеді. Бауыржан, ал сіз гейшаның жеті құпиясын білесіз бе? Жаңа айтып өттім, жеті құпияның бірақ нақты білмейді екен, бірақ ең білетінім сол, бірінші ол білімді болу керек. Білімді болу керек. Екіншіден сымбатты болу керек, ол өзінің сымбаттылығын олар біле білу керек. Олар көбінесе массажға жақын болады. Гейшаның жеті құпиясын айтсаңыз. Гейшаның бірінші құпиясы нәзік болу. Нәзік болу деген таза болу, терісі жұмсақ болу керек, шашы ұзын болу керек. Екінші жағынан көйлекті кию керек. Үшіншіден жігітпен кездесуге барған кезде қыздар жігіттің көзіне қарау керек. Қазір Бауыржанға қарап, көрсетіп берейік, иә? Иә, көрсетіп беріңіз. Ал қалай қарайсыз? Сол көзіне қараймыз, сосын оң көзіне қараймыз, сосын ерніне қараймыз. Ерніне қараймыз да. Сонда бізде үш бұрыш пайда болады. Ер жігітті өзіне баурап алатындай сезім пайда болады. Ер азамат жұмыстан келген кезде оның аяғына кішкене бір 5-10 минут майларды жағып, балауызды қойып, музыканы қосып, кішкене бір 5-10 минут массаж жасау керек. Романтикалық жағдайды. Тағы да бір құпия ол бақыт. Әрбір қыз бақытты болуға ұмтылады. Өзінің қасында еркісі, ер азамат болса деп қалайды. Армандайды, иә. Жетінші құпия ол сенім. Ер жігітке сену керек. Сен ер азаматсың, сен үлкен биіктерге көтерілесің, сен үлкен адам боласың деп сену керек. Иә, алдын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көп рахмет. Енді Бауыржан, әрине сіздің әніңізді тыңдайық. Келемін дейсіз жоқсыз, сүйемін дейсіз жоқсыз, келемін дейсіз жоқсыз. Көздеріңнің сырларын ашықсыз ашпайсыз, көздеріңнің сырларын ашықсыз айтпайсыз.